Ертіс ауданында соңғы 2 жылда 7 мектеп толықтай жаңартудан өтті. Мәселен, Абай жалпы орта мектебінде соңғы 55 жылда алғаш рет күрделі жөндеуден жүргізілсе, Амангелді мектебі биыл 40 жылдан соң жаңартылып отыр. Білім беру, денсаулық сақтау саласында ауданда бұдан өзге қандай шаралар атқарылып жатыр, алдағы жылдарға қандай жобалар бар? Облыс әкімі аудан халқымен кездесу барысында баяндады. Халыққа білім беру, денсаулығын сақтау, әлеуметтік игіліктермен қамтамасыз ету мемлекеттің негізгі міндеттерінің бірі. Бұл мақсатта елімізде көптеген бағдарламалар қабылданып, жобалар іске асуда. Әсіресе ауыл халқын жарылқауға арналған жобалар көп. Ертіс ауылында спорт нысандарын дамыту үшін өткен жылы спорт кешені салынды. Биыл мұнда аумақтың абаттандыру жұмыстары жүргізілуде. Нысандағы жұмыстар шілде айының соңына дейін аяқталады. Ауылдық денсаулық сақтау бойынша Ертіс ауданының ауруханасы ғимаратының тозуы 62,6% құрайды. Биылғы жылы 72 миллион теңгеге желдету жүйесін күрделі жөндеу жүргізуде. Сонымен қатар 4 бірлік санитарлық көлік сатып алынды. Көліктер тамыз айының соңына дейін жеткізеді. Сонымен қатар биыл Қарақодық және Қызылағаш ауылдарына жаңа медициналық пункттер салынады. Олардың құрылыс жұмыстары жыл соңына дейін аяқталады, деді облыс әкімі. Ауылдықтардың кәсібін дамытып, несібесін арттыру жолында іске асырып жатқан ауыл аманаты жобасы да Ертіс ауданында қарқынды іске асып жатыр. Ауыл аманаты жобасы бойынша 80,9 миллион теңге сомасына 11 өтінім қаралып, мақұлданды. 56,8 миллион теңге сомасына 8 шағын несие бүгінгі күні берілді. Мал шаруашылығы саласы бағытында аудан жұмыртқа өндірісі бойынша облыста 4-ші, ал сүт өндірудің 9-ші орында. Ауданның мал шаруашылығы дамытудың зор әлеуеті бар. Сондықтан аудан әкіміне осы бағыттағы жұмысты жалғастыруды тапсырамын. Халықпен кездесудің басты мақсаты есеп беріп қана кетпей, тұрғындармен пікір алмасу, көтерген мәселелеріне құлақ қою. Ертістіктерде аймақ басшысына бірқатар сұрақ қойды. Мәселен, Қызылқақ ауылының мектебінде дарынды балалар көп болса да, мектепке қажеттіліктермен қамтылмаған. Спорт зал жоқ мектебімізде. Актовый зал жоқ. Кружоктарға қатысқылар келеді балалардың. Ешқандай да жағдай жасалмаған. Асханамыз кішкентай. Таңғы асымызды күндізгі 12 обедке дейін балалар очередьте тұрады. Шын мәнінде де бұрынғы контордың ғимаратында жұмыс жасап жатыр. Бұрын ол жерде 3 қабатты мектеп болған екен, бірақ ол жаңағы апатты деп белгіленгендіктен ол жерде бүгінгі күнде жұмыс жасамай отыр. Құрылыс басқармасымен бірлесіп бірнеше мәрте сол жерге шықтық, қарадық. Оны бүгінгі таңда 3 қабатты ғимаратты қайтадан күрделі жөндеуден өткізіп, реконструкциядан ол көп қаражатты қажет етеді. Сондықтан да бүгінгі таңдағы біздің ұсынысымыз болатын болса, егер мүмкіндік бұл бүгінгі таңда жаңағы балаларымызға жеке бір қабатты болса да жеке ғимарат салып беру. Аймақ басшысы бұл мәселені жан-жақты талқылау қажеттігін, жаңа мектеп салу үшін халық санының артуы маңызды екендігін айтты. Тұрғындар өңір басшысына Ертіс өзенінің жағдайына қатысты сауалдарын да қойды. Құрғақшылық жағдай бұл ауданның тұрғындарына да қиын соғып тұр. Облыс әкімі Ертіс өзенінің жайылу көлемі биыл аз болғандығымен келісіп, бұндай жағдай табиғатта әрбір 10-11 жылда қайталанатынын айтты. Жанасыл Серікбол, Айбек Ғазиз, Ертіс Ақпарат, Ертіс ауданынан.